сәлеметсіздер ме төртінші сынып білім алушылары бүгін әдебиеттік оқу сабағында ғарышқа сапар тақырыбын өтеміз сабағымыздың мақсаты түрлі дерек көздерден қажетті ақпаратты табу өңдеу және тұжырым жасау және себеп салдарлық байланысын сызба түрінде көрсету оқылған шығармадағы оқиға жүйесін анықтап оны бөліктерге бөлу әр бөлікке ат қойып жоспар құру ойлан суреттерді пайдаланып ұйқас сөздерді табыңдар мысалы тарақ парақ мен сіздердің шығармашылық пен тапқырлықпен орындағандықтарыңызға сенімдімін ғарышқа ұшқан жануарлар туралы не білесіңдер әрине әр қайсыңыздың ойларыңыз мен үшін құнды ресми берілген ақпаратқа назар аударайық байқоңыр қазақпарат ақпарат 1960 жылы 19-шы тамызда байқоңыр ғарыш айлағынан бортында белка және стрелка атты иттер бар спутник бес кораблі ұшырылды деп хабарлайды ға, ресей ғарыш баспасөз қызметінен белка мен стрелка жер серігіне аттанған үшінші иттер экипажы болатын ғарышқа алғаш рет 1957 жылы лайка атты ит ұшырылған белка мен стрелканың саяхаты адамзаттың жер айналасында орбиталық ұшуы мүмкін екендігі туралы тұжырымға келуге мүмкіндік берді юрий алексеевич гагарин 1961 жылы 12 сәуірде байқоңыр ғарыш айлағынан ғарышқа ұшқан тұңғыш ғарышкер ол жерді айналып ұшып бір сағат 48 минуттан кейін жерге қайтып оралды қазіргі көптеген оқу орындары қалалардағы көше алаңдар юрий гагарин есімімен аталған оқушылар оқулығымыздағы ықшамда балынған аман қайтып кел звездочка мәтінін бірге оқып шығайық аман қайтып кел звездочка ғарыш айлақ жұрт жүріп жатқан жолдан алыс орналасқан онда маман инженерлер мен техниктар тобы жүреді осы жерде ғарыш кемелерді ұшыратын қуатты зымырандар құрастырып дайындалады осы жерден олар аспанға самғайды бізге сары ала итті әкеп көрсетті мен оны қолым алдым салмағы 6 килограммнан аспайды екен оны еркелетіп жонынан сипа бедім, қолымды жалап алды ол бала кезімде көп ойнаған біздің үйдің итінен айнымайды екен иттің атын сұрасам оған әлі ат қоймапты ғарышқа аты жоқ жолаушыны жіберуге бола ма болмайды ғой ат табуымыз керек болды мен итті көтеріп алып жерге қоя бердім де аман есен орал звездочка дедім жиналғандардың бәрі осы атты құптап звездочка болсын деді ғарыш айлақтағы алып құрылысқа мен бір жағы қуанып бір жағы таң тамаша болып қарап қалыппын ұшу алаңындағы ең соңғы дайындыққа қызыға қарап тұрдым белгіленген уақыт жақындап қалды дәл қазір ұшуға бұйрық берілгелі тұр осы минуттарда ұшу звездочканы емес тап мені дайындап жатқандай сезіндім Бене бір аспанға шырқап кеткен ғарыш кеменің ішінде отырғандаймын мүмкін адамдардың ішінен мен бірінші болып ұшамын да міне ғарыш кеме ұшайын деді атқан оқтан да тез команда берілді қақпақтарынан жалын бұрқырап қозғалтқыштарының гүрсілдеген даусы сондай күшті көп сатылы зымыранның биік ауыр корпусы старт алаңынан көтеріліп бара жатты зымыран бірер секундта жерден бөлініп шықты да от жалынын шұбалтып көзден ғайып болды юрий сені де біз осылай шығарып саламыз деді жолдастары маған күні бойы ойымнан осы көрініс кетпей қойды ғарыш кеме ғаламшарды айналып ұшып белгіленген ауданға қайтып келді маман биологтер мен дәрігерлер аман есен ұшып келген звездочканы көріп мәз мейрам болып жатыр ал мен жаңағы көрген көргенді ойлаумен жүрдім құлағымда старт кезінде естілген керемет гүрсіл ал көз алдымнан зымыран қалдырған будақ будақ түтін кетпейді бірақ мен бұдан қорыққаным жоқ қайта бойымды шаттық кернеді оқушылар жаңа сөздер сандығындағы сөзге назар аударайық ғайып болу лезде жоқ болу деген мағынаны білдіреді сұрақ жауап оқушылар ойланып жауап беруге тырысайық ғарыш айлақта қай мамандар жұмыс істейді ғарыш кеменің ұшу сәтіндегі сипатты тауып оқып бер юрий гагариннің көңіл күйі қалай өзгерді жарайсыңдар барлықтарың жақсы жауап бердіңдер құрастыр оқушылар мәтінді бөліктерге бөлдік қой мәтін жоспарын ретімен орналастыр жақсы ғажайып ғарыш шайлақ, сары ала ит қошта қоштасу от жалынды зымыран шаттық пен сенім ғарышқа сапар кітабының жанрын ребус арқылы анықтайық керемет ребусты жылдам шештіңдер естелік күнделік қол жазбаға ұқсайтын әдеби шығарма юрий алексеевич гагариннің туындысы естелікке жатады қорытындыла ғалымдар ғарышқа итті не үшін ұшырды деп ойлайсын. тірі ағзаның ғарышта өмір сүре алатынын анықтау үшін жай ғана саяхат үшін ал сіздердің ойларыңыз қалай жақсы барлықтарыңыздың ойларыңыз мен үшін құнды бүгін сабақта дерек көздерден қажетті ақпаратты тауып тұжырым жасадыңдар себеп салдарлық байланысын сызба түрінде көрсеттіңдер мәтіндегі оқиға жүйесін анықтап оны бөліктерге бөліп әр бөлікке ат қойып жоспар құрдыңдар бүгін сабақта өте керемет жұмыс жасадыңыздар рахмет сау болыңыздар